Нұрлы жол бағдарламасы аясында 200 мың жаңа жұмыс орны ашылады. Бұл туралы бүгін Сенат депутаты Аңсар Мұсаханов мәлімдеді. Ал жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша 2010-14 жылдар аралығында 260 мың жұмыс орны ашылған. Депутаттың айтуынша, алдағы уақытта елімізде заманауи көліктік логистикалық инфрақұрылым дамып, жол құрылысы кең өріс алмақ. Одан бөлек металл өндірісі, цемент, құрылыс материалдары және тағы басқа салаларға серпін беріледі. Жұмыссыздықты болдырмау мақсатында мемлекет шағын және орта бизнеске қолдау көрсетіп келеді. Биыл кәсіпкерлікті дамытуға бюджеттен 75 миллиард теңге бөлінген. Индустрияландыру аясында 8 мыңға жуық жаңа жұмыс орны, 75 нысан ашылмақ. Нұрлы жол бағдарламасын дағдарысқа қарсы шаралармен толықтырылды. Бұл отандық машина жасау ісін және экспорттаушылардың қолдау, шағын және орта бизнес кәсіпорындарын үшін инфрақұрылым тарту, ауыл шаруашылығына мемлекеттік қолдауды ұлғайту, ішкі нарықты қорғау жөніндегі шаралар іске асыру және жедел оралымды шаралар қолдау үшін 250 миллиард теңгеге көлемінде резерв құру болып табылады.